Баршаңызға сәлем, сіздермен Қадырбек Сағыныш. Өзімнің каналымда қазіргі кезде хит болып жатырған баклажаннан рулет жасауды көрсеткім келеді. Ендеше менімен бірге болыңыздар. Алдымен баклажанды жуып, кейін видеодағыдай етіп, ұзындап, жіңішкелеп тураймыз. Сіз өзіңізге қажетті мөлшерде алсаңыз болады. Мен шағындап қана екі баклажаннан жасаймын рулеттерді. Бұл рулеттер шынымен де ерекше дәмді, әрі дастарханға қойғанға өте әдемі болып шығады. Баклажанды кесіп болғаннан кейін қажет заттарымызды дайындап аламыз. Бір жұмыртқаға аздап сүт қосып араластырып, тарелкаға құйып аламын. Сондай-ақ панировочный сухари, ұн қажет болады. Баклажанды алдымен ұнға аунатамыз, кейін жұмыртқаға саламыз, одан кейін панировочный сухариға батырып, қызып тұрған майға пісіріп аламыз. Барлығын осы реттілікпен жасап, дайындап пісіреміз. Баклажандарды орташа отта екі жағынан қызартып пісіріп аламыз. Біздің баклажандарымыз қуырылып болғаннан кейін дүкен қаймағына немесе майонезге үккіштен сарымсақты өткізіп қосып аламыз. Жақсылап араластырамыз. Кейін бізге қызанақ және де салат жапырағы қажет болады. Қызанақты мен қатты ұсақтамаймын, видеодағыдай жартылай жіңішкелеп торап шығамын. Енді рулетті жасап бастаймыз, жаңағы соусты жағып, салат жапырағын қызанақты қойып, ораймыз. Барлығын видеодағыдай реттілікпен жасап шығамыз. Осымен біздің баклажанды рулеттеріміз дайын, өте дәмді, әрі дастарханға ұсынуға әдемі болып шығады. Міндетті түрде жасап көруге кеңес беремін.